Assalamu alaikum ardaqta qayın nazarlarınızda aşığın aytayıq xabarı studiyada Ermek Kelberген. Bugünkü bizdin taqırımız Ağmıl oblısı üçin maŋızdı, tüpte elimiz üçin maŋızdı salalardan biri awıl şarawashlığına arnaladı. Biyıl ärine awıl şarawashlığı salası üçin oŋay jıl bolğan joq. Bul awa rayına balanstı, jawın şawşının tüsüne balanstı. Şarvalar, dihandar da köptegen meselelerde kötürüp jür. Hükümet tarafından da belgili bir kadamdar jasalıp jatır. Bugün osı taqırıptar jönünde äŋgime örbütemiz. Ol üçin studiyamızga Ağmıl oblıstık awıl şarvaşılığı jäne jer katnastarı baskarması başsının orınbasarı Erkeş Tölegenli Әленов мырзан şakırıp atırmız. Erkeş Tölegenli, hoş geldiniz. Selametsizler. Endi birden osı awıl şarvaşılığı degende biyıl orak nawkanı, jalpı egin şarvaşılığına köp aytıldı, meseleler de bar, kıyın jıl boldı. Sol turalı aytıp ketseniz, Ağmıl oblısı üçin biyılgı jalpı egis nawkanından bastap, kazırgı waktıqa deyin jumıstar kalay uyumdastırıldı, kanday meseleler boldı, jäne kanday kömek körsötilip jatır. Jaksa rahmet. Endi Ağmıl oblısı boyunşa biyılgı jılı жоспарланган 500 миллион 300 миң гектарга экстик алкабын себу керек болгон жоспар боюнча быйылгы жылы онун ичинде дайын дақылдар 4 миллион 900 миң гектар, майыл дақылдар 198 миң гектар, мал азыгы дақылдар 233 миң гектар, картоп 13 и көкөнүс 2 миң гектар жоспарланган. Сол жоспарланган боюнча көктөм эгистиктин баарын аткардык. Баары сол жоспар менен себилди. Енді шаруашылық қожалықтары бар, бүкіл шаруашылық кешендері бар. Ол жұмысты көктемде мына ұлғал жабудан бастап, я бүкіл агротехникалық жұмыстардың бәрін атқарды. Оның ішінде мынау тыңайтқыштар себу, 100 мың тоннадай тыңайтқыштар себілді және де бүкіл алқапқа ұлғал жабылды. Содан бүкіл арам шөп дәрілеу жұмыстары жүргізілді. Былайша айтқанда, жалпы айтқанда бүкіл агротехникалық шараларды бәрі пайдаланды, бәрі жақсы өтті. Уақытында себілді деген сияқты. Сол осы егістікке 16 мың дана трактордар қатысты. 15-20 күннің ішінде егінді себіп бітірдік. Енді айта кету керек, биылғы жылы жыл ерекше жыл болған, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, ерекше жыл неге десеңіз, көктемнен басып осы мамыр маусым айларында бізде жауынның болмағаны және де күннің 35-40 градусқа шейін суына байланысты болды дағы кішкене топырақта жерде ылғал азайып қалды. Және де егіннің көктеуіне көп кедергі келтірілді, 105 мың гектар Ақмола облысы бойынша егістікке егін шықпай қалды. 105 мың гектар. Қалғаны шықты. Енді жалпы айтқанда осы қазгидрометтің айтуына қарағанда бізде көп жылдық осы нормаға байланысты 150 сантиметрге жауын жауы керек тағы ол көктемде бізде 75 мм ғана жауын жауылды. Сондықтан жер әбден мынау күннің ыстығына желіне байланысты жер құрғақ болды. Сондықтан егіннің шығымы басынан бастап кішкене нашарлау болды. Былтырғы жылға салыстырғанда, 2022 жылға салыстырғанда. Десек дағы оған қарамастан сол шаруашылықтар өздерінің жұмыстарын жасай берді. Әлгі бүкіл ауруларға қарсы, арық шөптерге қарсы жұмыстарын бәрін бітіріп бүкіл агротехниканың жұмыстарын қолдап бәрін жасады. Есектен жазда былай болжам негізі сондай бір жаман болған жоқ қой негізі жазда. Жазда енді жаман болды деп айта алмаймыз. Ну 10 центнердей бір егін жинаймыз деген жоспар болды. Болды. Бар шаруашылықтарда кейбіреуде жақсы егін болды, кейбіреулерінде одан нашарлау болды деген сияқты. Енді біздің Ақмола облысы үлкен облыс қой. Бір жерде жауын өтті жақсы, бір жерде жауын болмады деген сияқты әртүрлі жағдай. Есектегі енді соны күздігіні осыны орып алу жоспарда болып, соған сағадай сай дайындалдық бүкіл шаруашылықтар.
Sonu Ağustos'un ortasında egin şarbaşlığın bastadık. Bir jumaday egin şarbaşlığı jürdü. Bastap kubete jaksı boldı bari. Sondan keyin kündür jauın, 50 gün jauın jauıp, toktamastan. Egin oru, nauqanı, toktarlık de baysa artık emes. Jene de köbü kündün oğundu kesinde egindir jıgıp tıstağın. O jıgıp tıstağın egindir bapşe jaramay kaldana jauının asında jirge girip ketti. Al endi sol jauının köpşülügünün turğan egindin özü köktöp ketti. Turğan egindin özü köktöp ketti. 4 milyon 900 000 hektardan 2 milyon 900'ü egin turğan egin köktöp ketti. O sonday jağday boldu. Bul awır jağday. Bunday jılda ülken aksakaldarımız bolğan jıl emes, bunday jıl bolğan emes. Sonuqtan biylğı jılı awıl şarbaşlıktar üçin öte bir qıyın qoylaysız jıl boldu. Desek dağı sol her kündü, her saatte paydalanıp eginde qaytsek dağı oru josparlanıp sonu orup ayaqtadık. 20 oktyabrde egindi orup bitirdik. Endi ayta kete kerek şığımı josbardagıday bolgan jok. 6'da 4 sentiner şığımın aldık. Jäne de en bastısı bizdi bärimizdi oylandıratını egindin sapası. Sapası, bidaydın sapası öte näşär. Eger de alatın bolsak 3 milyon tonna biylgı jılı jıynadık. 3 milyon tonna jıynadık. Onun özü jarısına jakını aytkanda bäri не 5 не классный фуражный деп оп чыга келди. Элеваторларыбыз биздин сакадай сай 72 элеватор осы эгин оруна дайындалган болатын. Оларга 2 миллион тоннадай бидей астык киргизилди. Олар аны кептирип, тазалап, кадыр өздөрүн достоп тур. Сол киргизилген элеваторлордун акпараты боюнча 50% эки 50% не классный болып тұр қатар кезде. 30% 3-ші класс, 12% 4-ші класс, 8% 5-ші класс болып тұр қатар кезде. Енді былтырғыға қарағанда биылғы жылы жаңағы егін сатып алатын, астық сатып алатын жағдайлары болмай жатыр. Енді үкімет тарапынан көмектер жасалып жатыр. Ол көмектің бірі жаңа айтып отырмыз ғой. Азандатылған жанар жағымай берілді. Және де субсидиялар беріліп жатыр. Тағы да көктемде кредиттер берілді. Мынау агрокредит, азықтық корпорациясының артынан кендаладан кендала программасы бойынша біраз көмектер жасалды. Енді осы ретте мынау Ақмола облысында шаруалары мәселелерді көтерді ғой. Ауыл шаруашылығы министрі де сол кезде жаңа тағайындалған келіп кетті. Қателеспесем, біздің облыста арнайы комиссия да құрылды. Бұл элеваторларды жанар жағармай мен элеваторларды қамтамасыз ету мәселесі көтерілді ғой, жаңа уақытылы кептіру мәселесі бойынша. Жалпы осы биылғы жылға ғана тән қандай көмек көрсетілді үкімет тарапынан? Енді үкімет тарапынан, облыс әкімдігі тарапынан. Иә, үкімет тарапынан көмектер жаңа бастап айтым бар. Осы егін оруына қоғанына 90 мың тонна жана жағамай берілген болатын, тек егін оруға ғана. Ал енді сол элеваторларға кіргізген егінді кептіру үшін, және де шаруашылықтың өздерінде кептіргіштер бар, оларға 20 мың тоннадай жана жағамай берілді. 20 мың тонна сұрау бойынша біз аудандардан жинадық, ақпаратты сол 20 мың тоннаны бізге үкімет берді. Және де 1 мың тоннадай газ берді. Кейбір элеваторларда бізде газбен істейді, сол газ 1000 тоннадай берілді. Ол жағынан ешқандай сұрақ болған жоқ. Бүкіл элеваторлар және шаруашылық кешендері сол жана жағармайды, ал газды алып жұмыстарын жүргізілді. Ал енді облыс әкімінің тапсырмасы бойынша біздің облыста комиссия құрылды. Осы орақ науқанын жақсы өткізу үшін әр аудандарда өздерінде де сондай комиссиялар, группалар құрылды. Сонымен осы Ақмола облысының комиссиялары бүкіл аудандардың бәрін аралап, именно осы орақ егін орақ науқанына көмектер көрсетіп, қай жерде қалай жағдай екенін бәрін біліп отырды. Енді былай келетін болсақ, ауыл шаруашылық министрі де келді. Өзіміздің жаңа келген облыс әкімі де
şarbaşıklarda aralıp, kanday bastı meseleler var ekken bərin tıngdap, sol jönünde ülken joğarıcaklarına aytıp, kömüktün kanday kütüre gerek ekken jetkizdi. Sol kömüklerde endi toxtalatın bolsaq, birinci Köktömdü Azıqtılık Korporasyası'ndan karız aldı, o yakşalay karız aldı, bideyle karız aldı, sol karızdı, müna küzdüğünü kaytarıyor gerek, o şarışılığa birgen karız. Sonuctan sol meselesinin kişkeni şarbaşıklarda kaytar almay, jenet yerden oların penyası olad degen siyaqtı, bideyi yok, bəri 2 klasını, 4-5 klasını bideyi oğandan kiyin, 3-5 klasını anlarga beru gerek, onu berelmeğandan kiyin, hükümet tarafından көмөк сурап өкмөт тарапынан дагы жакшы бир бүкүл шаруачыларга жагатындай көмөк осы премьер-министрдин катысуу менен үлкен бир комиссия болду. Өкмөттүн комиссиясы болду, ошол комиссиясында каралды. Эң биринчи Азыкты корпорациясынан алган карызды 3-чү класс эмес 4-чү класс бидей менен кайтарууга окселер уруксат берди. Жана те акчалай да кайтарууга уруксат берди. Алдында Келисин боюнча азыктылык менен шарбашыктык бидей менен кайтаруу керек 3-чү класс. Сонун акчалайды кайтаруу керек болду жана де 3-чү класстын орнуна 4-чү класс берүүгө уруксатын берди. Ол бир маселе. Экинчиси эч кандай иштен чыга албай калган шарбашыктарга бере албай шарбашыктарга жагы 4-чү класс, 5-чү класс жоктарга аларга 1 жылга пролонгация берди. 1 жылга пролонгация берди. Осуну сурап эди го өзү. Ия, өзү осулай сураган шарбашыктар сурган 1 жылга пролонгациясын берди. Қазір енді азықтылық корпорациясы әр шаруашылықпен өздері жұмыс істеп жатыр қазір. Және де үшінші бір мәселесі сұрағандары осы астықтың бағасын сұраған, бағасы қалай болады деп. Сондықтан үшінші кластық бидайымыз 120 мың теңге, 120 мың теңге бір тоннасы, төртіншісі 105 мың, бесіншісі 90 мың теңге, не класные, фуражные дейміз, жаңағы 700 мың теңгеге Bağaladı, bağalar çıktı. Şimdi tağı da bir sürüğen kömege osu şarışıktan sol bideylerde ne klasik bideyi satıp aluğa sürüğen de hükümet satıp alsın bizde Azıqtılık Korporasyası deyip. Sonra osu Kazakistan boyunca 350 000 tonna kvota berildi. Sol şarışıktan alu üçün sol mesele kadar mine akşa bölünse sol şarışıktan fıraşı jana kayıtkan Не классный бидейлерді сатып алатын болып, қазір сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр үкімет тарапынан. Тағы бір көтерілген мәселе, мынау келесі жылға тұқым мәселесі айтылды ғой. Біздің облыста бұл бойынша ахуал қалай? Жоспар бойынша бізге келесі жылға егістікке 536 мың тонна тұқым керек. Биылғы жылы мынау жауынның алдындағы бір жұманың орған егінінен жақсы бидай, сапалы бидай алған, соларды қазір 300 000 тоннасын қатыр қамбаға бастырылды бізде. 300 000 тоннасы бар, ол 57% құрайды қазір. Ол кене ол жеткіліксіз. Қазіргі таңда сондықтан әр түрлі жұмыстар жүріп отыр. Тұқым жөнінде қазір былтырғыдан қалған мына біздің тұқым жасайтын Бараев сияқты және тұқым мен айналысатын шаруашылықтарда былтырғыдан қалған тұқымдар бар. Соларды қазір біз мониторинг анализдерін алып жатырмыз. Және де Азықтылық корпорациясында былтырғы 6 жылғы бидейлеріміз бар ғой. Сол бидейлердің сапасы былтырғы бидейдің сапасы жақсы. Оларда енді НЗ ғой, запас та тұр ғой. Солардан қазір 250 проба алып, оларға сол бидейдің сапасын мынау тұқымға жарай ма, жарамай ма соны байқап жатыр. Егер де сол тұқымға жарайтын жақсы болып жатса, онда сол Азықтылық корпорациясы көктемде сол кімде шаруашылықтарда тұқым жоқ, соны береді деген ойдамыз. Сол жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр. Жақсы, рахмет. Енді мал шаруашылығы туралы да айта кеткен жөн болар. Біздің Ақмола облысында мал шаруашылығын дамуы, өркендеуі, жалпы мал шаруашылығының ахуалы жағдайы қалай қазір? Енді Ақмола бойынша мал шаруашылығы өркендеуі жаман емес. Жылдан жылға мал басы көбейіп отыр. Оны айтып кетуіміз керек. Биылғы жылда бізде қара малдың басы 474 мың құрап тұр. Оның ішіндегі сиыр 237 мың, жылқы басы 266 мың, и қойымыз 637 мың бас қазіргі кезде. Соның ішіндегі қара бас, қара малдың басы кішкене бізде түсті 99-ді 6%-ға. Енді білесіз ғой, күздігіні
бәрі сояды деген сияқты, соғым бар деген сияқты. Ал жылқы мен қойдың басы қазір бізде 100-100% пайызға көтеріліп келе жатыр. Бұл ретте бұл көбі шаруашылықтардың қолында ма? Қолында шығар, себебі енді шаруашылықтың қолын тұрғындардың мысалы қосалқы үй шаруашылығында шыны керек соңғы жылдары мынау шөп дұрыс шықпауына байланысты мал азығы оңай болмай тұр ғой. Сол ретте шаруашылықтарда малдың басы кішкене азайды, ал шаруашылықтарда малдың басы көбейіп отыр. Оның малдың басының көбеюі себебінің бірі жылда жоспар бойынша біз ет фермалары мен сүт фермаларын ашып отырмыз. Биылғы жылы жоспар бойынша бізге 46 ет фермасын ашу керекпіз, 46 ет фермасы ашылды облыс бойынша. Және де 11 сүт фермасы ашу керек тағы. Сол сүт фермасының қатарға 5-еуі ашылды. Көрдіңіз бе? Сол салдарынан бізде шаруашылықтарда мал саны көбейіп отыр. Биылғы жылы үкіметтің көмегімен қазір кредит беріп отыр. Бір жоба, инвест жоба дейді, соған кредит берді 15 миллиард. Ол 7 үлкен сүт фермалары ашу үшін. Сол жөнде қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл осы егерде сол фермалар ашса, 7000-дай бас бізге мал басы көбейеді. Және де сүттің де бізге осы Ақмола облысы бойынша сол фермалар қосылса, іске сүттің де өнімі артады деген есептеміз. Енді мал шаруашылығы жаңа өсімдік шаруашылығымен тығыз байланысты ғой, мал азығы өсімдік шаруашылығынан. Мал азығы бойынша ахуалымыз қалай біздің? Мал азығы биылғы жылғы жоспар бойынша 1,300,000-800,000 шөп дайындау керек біздегі. Енді ол 100%-ға жетпей тұр, қазір 98%-ға шөпті дайындадық. Енді сүрлем, 150 мың тонна сүрлем 100% дайындалды. Пішендеме 188 мың тонна пішендеме ол да 100% дайындалды. 355 мың тонна сабан ол да дайындалды. Және де фураж, жаңа айтқанда жем, 650 мың тонна жем керек та ол да дайындалды. Енді бұл жағдай әртүрлі ғой, білесіздер ғой. Сабанды біз көк осы егін орағында сабанды ана бүкіл шаруашылықтарға айттық, сабанды үгітпеңдер, Волоққа тастаңдар, халық жинап алсын деген жұмыстармен бүкіл осы аудан әкімдері және де ауыл сел округ әкімдері бәрі соймен айналысып сабанды бәрін халыққа жинатып алды біразын. Кезінде сабанды алмай кетіп едік, қайтадан сабан қоралдық. Сабан қоралдық, иә. Сабанды олар чековайтап, қазір халыққа сол сабанды біразды жеткізіп берді. Неге десеңіз, сел округтарда сондай комиссиялар құрылды. Әкім сельский округтың басқаруымен и олар соны қадағалап отырды. Қай үйде сабан бар, қай үйде жоқ деген сияқты соны анализдеп, соларға көмегін көрсетіп отырды. Тағы бір енді үлкен мәселе бұл ауыл шаруашылығындағы бұл техникалардың. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мәселен, егіс науқанында 16 мың техника жұмылдырылды деп. Десе де ауыл шаруашылығындағы техникалардың тозғанын білеміз, жаңағы қателеспесем бір 60-70%-дің шамасында ғой деймін. Соларды жаңалау бойынша қандай жұмыстар, қандай қолдау бар, жаңағы лизингтік бағдарламалар ма? Жаңа айтып өттік, шынында да Ақмола облысы бойынша бізде 15 мыңнан астам трактор бар, 9 мыңға жақын комбайндар бар деген сияқты, тағы да енді көп қосалқы абыройлар бар ғой, бірақ тағы осы ақырғы жылда осы үкіметтің көмегінің арқасында, субсидияның арқасында шаруашылықтар көп техниканы алып жатыр қазір. Қымбатына қарамай, бағасына қарамай, жылда қымбаттаса дағы сол техникаларды алып жатыр. И биылғы жылғы мына 10 айда біздің осы Ақмола бойынша 2 мыңға жуық техника алынды. Ол 60 миллиардтың құнында. 60 миллиардтың биылғана. Биылғана. Былтырда да осының әр жақ бер жағы болған. Жылда осы техниканы алып отыр. Енді қазір бізде жаңарту техника президенттің біздің елбасының айтуы бойынша қазір техникалар жаңарты деп отыр ғой. 8%-ға жетті деп отыр. Сол жөнде жұмыстар жүріп жатыр. Ол енді бәрі үкіметтің осы субсидия бойынша 25% субсидия беріледі. Сол техниканың алғаны 25%-ын үкімет сол шаруашылыққа қайтарады. Біз жаңа сол 8%-дық межеге жеттік пе? Жыл сайын жаңартып отыратын. Біз міне қазір биылғы жылы біз міне жыл 10 айдың ішінде біз 7,5%-ға жетіп тұрмыз қазір. Жақсы. Жылдың айына қарай әлі де аламыз. Иә. Тағы бір мәселе шаруашылықтар мен шаруашылық басшыларымен сұхбат құрғанда көтеретін сұрақ бұл кадр мәселесі. Негізі елімізде қай саланы алсақ та кадр тапшылығы байқалады ғой көп салаларда. Соның бірі ауыл шаруашылығы.
Енді бұл жерде тағы бір мәселе ауыл шаруашылығындағы орташа жалақының басқа салаларға қарағанда төмендігі бар. Агроном мамандықтарына оқыған жастардың бұл салаға келмей басқа салаға кетіп қалу деген сияқты мәселелер бар. Біздің облыстағы агрономдар, мал дәрігерлері сияқты мамандықтармен қалай жағдай? Шын айту керек, биылғы осы ауыл шаруашылығына шынында да мамандар керек. Қадыр өте жетіспеушілік бар бізде. Енді аудан әкімдерімен, әл шаруашылықтармен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Неге десеңіздер, қадыр үкімет тарапынан осы агрономға, инженерға, тағы да тағыларға көптеген гранттар бөлініп жатыр. Оған міне біздің осы Қоштау Шоқан Уәлихановтың мынау құзырындағы біздің садовгасты институт бар ғой, ауыл шаруашылығы институты. Сонда мамандар дайындап жатыр, агроном, жаңағы айтқан инженер деген агроном, животновод дегендер мысалы мал шаруашылығына дайындап жатыр. Бірақ бала саны аз. Сол студенттердің саны аз. Көбі бармайды. Қанша грант беріп тұрса дағы ол салаға бармайды. Енді оның бармауының да себептері бар ғой, жаңа жалақының аздығы шығар. Ауылда тұрғысы келмейтіндер шығар. Сондай жағдайлар бар ғой. Бірақ сол әр кешен мен шаруашылықтармен біз егер де кадр керек болса, сіздер өздеріңіз стипендия беріп пайлы қалай сол институттарға жолдап деген сияқты оқытып, өздеріңіз алып, солай жұмыстар жасау керек болып отыр қазір. Бұл енді бизнестің өз алдында тұрған міндет шығар, иә. Және де оған айтып кету керек, шаруашылықтар өздері ол жаман мамандарды өздері үй беріп, социальный пакет беріп, өздері ынталандырып, қызықтырып барып алу керек. Жалақысын көтеру керек, сонда мамандар келеді. Жақсы, Еркеш Төлегенұлы, уақытыңызды бөліп келіп, бүгін ауыл шаруашылығы саласында атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндап бергеніңізге рахмет айтамыз. Сізге де рахмет, сау болыңыздар. Ал құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Аман, сау болыңыздар.